Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Ұлттық арна журналистері 5 сәуір бейсенбінің басты ақпаратын ұсынады. Студияда Данияр Меңілбеков. Алдымен қысқаша шолу. Ел айбынын асқақтатқан Астанаға биыл 20 жыл. Президент елорда мерейтойын науқан емес, тиімді әрі іргелі істермен есте қалдыруды тапсырды. Ақтөбеде қайғылы оқиға. Жедел сатыға мінем деп жас келіншек ажал құшты. Алматыда көп пәтерлі тұрғын үйден өрт шықты. 300-ге жуық адам эвакуацияланды. Іздеу жариялайды. Алматы облысында жоғалған балықшылардан әлі күнге хабар жоқ. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен Астананың алдағы даму жоспары қаралды. Елорданың құрылысы әлі жалғасады. Талай жаңа ғимараттары салынып, қаланың инфрақұрылымы жаңарады. Оның үстіне биыл елордаға 20 жыл. Осы жылдар ішінде Астананы әлемдік деңгейдегі шаһарлардың деңгейіне көтеру үшін үлкен жұмыс атқарылды. Қазір Астанамызды бүкіл әлем таниды және ел мақтанышына айналып үлгерді. Мұның барлығы әрбір азаматтың, әрбір қазақстандықтың қосқан зор үлесі деп білуіміз керек, деді елбасы бүгінгі жиында. Кеше ғана жаңа елордаға көшкен сияқты болып едік. Мінекей көзді ашып жұмғанша 20 жыл уақыт өтіп кетті. Астананың 20 жылдығын биыл атап өтетін боламыз. Менімен бірге келген, сол кездегі бірінші келген қатарларым, басқалар, жастар да есіңде болса, біз ен далаға келдік. Бұрынғы Ақмола қаласына төңірегінің бәрін қандай екенін білеміз. Жаңа қаланың орнында мидай дала, еш нәрсе жоқ. Қазір келе жатқанда қаланы көргенде өзімде таңғалам осылай болғанына. Біз ата бабаның арманын орындап, Сарыарқаның төрінде ел ордасын, Астананы салып, ол Астананы әдемілеп, сипаттап, дүние жүзі таңғалдырып, елімізді қуантатын, көршілерімізді таңғалдыратын да шаһарға айналдырдық. Қысқаша айтқан, осы бір екі сөйлемнің ішінде жатқан қыруар еңбек, күндіз түні аязда, боранда тынбай жұмыс істеген құрылысшылар, монтажшылар, қаланың ішін өңдеген адамдар, оның ішінде солардың барлығын риза етуіміз керек. Әрине біздің де ептеген еңбегіміз бар оның ішінде. Бас қаланың жеке заңы болуы тиіс. Бүгін Астананың дамуына арналған осы алқалы жиында Нұрсұлтан Назарбаев осылай деді. Мемлекет басшысы бұл сөзін ескі үйлерін мемлекеттің пайдасына бергісі келмей, қыруар қаржы сұрап отырған тұлғаларға қаратып айтты. Ел президенті қала көркі, көшедегі тәртіп, көлік тұрағы, лифт қызметі секілді маңызды мәселелерге тоқталды. Жиын барысында қала әкімі Әсет Исекешевтің баяндамасы тыңдалды. Президент Астананың 20 жылдық мерейтойын науқан емес, тиімді әрі іргелі істермен есте қалдыруды тапсырды. Жауапты ведомство басшыларына Нұрсұлтан Назарбаев тағы қандай тапсырмалар берді? Оны әріптесім Ғабит Ұзақбай рет-ретімен баяндасын. Астананың қарқыны жас жігіттің арынындай, күн сайын күш қуаты тасып, атағы жер асып өсіп келеді. Тек өзіне тән көркі, салтанатты сәні бар ерек қала. 20 жыл бұрынғы да іргесі қаланған шаһарда талай шаруа атқарылды. 20 миллион шаршы метр тұрғын үй салынды, 53 жаңа мектеп, 26 аурухана және 4 аудан құрылды. Халық саны осыдан 20 жыл бұрын 300 мыңға жетер жетпес болса, қазір миллионнан асып кетті. Орташа жас 30, яғни ордабұзар жастардың қаласы. Осындай қаланы салуға әрине қыруар қаржы да жұмсалды, бірақ оның барлығын Астана бүгінде ел қазынасына қайтарып берді. 20 жыл ішінде қаланың жалпы өңірлік өнімі 4 еседен ұлғайды. Астана инвестиция тарту жөнінде көшбасшылардың бірі болды. 6,5 триллион теңгені үкіметтің бюджетіне қайтадан салу деген мемлекеттен шыққан қаланы салудың өнімінің барлығын қайтарды деген сөз. Астана 20 жыл ішінде 8 триллион теңге, немесе 50 миллион доллар ақшаны салды. Бұл Қазақстанға келген 11%, барлық инвестицияның 11%. Астана жасыл қала. Осыған сай болу үшін елбасы өзінің 5 бастамасының бірінде елордаға көгілдір отын жеткізуді тапсырған. Қазір осы бағытта нақты жұмыс жоспары бекіген.
Совместно с Министерством энергетики Казтрансгаз. Энергетика министрлігі және Қазтрансгазбен бірлесе қалаға газ тартудың жол картасын құрдық. Үш кезеңнен тұратын техника экономикалық негіздеме жасалды. Бірінші кезеңінде барлық жылу электр станцияларын, 17 су ыстатын қазандықты газға көшіреміз. Сондай қаланың оңтүстік шығыс ауданын Көктал 1 және Көктал 2 шағын аудандарына газ жеткіземіз. Бұл ауаның ластануын 30%-ға азайтады. Қала халқы күн санап артып келеді, ал оны азық-түлікпен қамту басты мәселе. Бұл шаруаны елбасы үкіметке бұған дейін тапсырған Астананың айналасынан азық-түлік белдеуін құру туралы. Басты мақсат алыстан және сырттан тасымай қаланың дәл іргесінен өндіру. Бірақ әзірге бұл жоспар 100%-дық межесіне жеткен жоқ. Ет өндіру, сүт өндіру, құс өндіру барлық алдыменен өзімізді, ішімізді тамақтандыруды ойладыңыз керек. Егер де бірдеме болып қалса сырттан келетін тамақты ішкім әкелмесе не істейміз отырып мына жерде? Барлығы бар ішімізде. Просто надо организованно заняться этим делом. Орындаймыз. Ақшаны абдеріп түсіндік пе? Орынбасарларыңмен жұмыс істеу жақсылап. Келесі мәселе қала көркі. Әдемі ғимараттар бой көтеріп, көше кеңейе түскенімен қала көркін бұзып тұрған жағдайлар жетерлік. Мәселен, ескірген үйлерді сүріп тастау жұмысы әзірге баяу жүріп тұр. Смотри, прямо внутри города. Я тоже проезжаю, смотрю. Міне, қаланың қақ ортасында, әр жүрген сайын байқаймын. Қабанбай батыр даңғылының бойында. Осы үйлер 20 жыл бұрын бар ет, әлі тұр. Саяжайлар, экспо ауданы. Мүмкін бағасын көтеріп, көнбейтін шығар. Сол үшін Астананың өз заңы болуы керек. Значит, конечно, есть вопросы здесь. Наверное, заламывают цены. Столица должна иметь свой закон. Закон о столице. Қалада халық санымен бірге көлік саны да артып, игеруге мүмкіндік бермей тұр. Тұрғындар көліктерін қай жерден орын тапса сол жерге қоя салады. Әу баста қала жобасында дәл осы автотұрақ мәселесі қаралмаған. Қарбалас күндері қаладағы көлік саны 500 мыңға дейін жетеді. Енді осы көлік тұрағы үшін кейбір нысандар бұзылады. Возле дома правительства и перед самим акиматом. Смотри, о чем говорит? У тебя перед глазами, у тебя в окно посмотришь, такой бардак. Замеч, это, наверное, какое-нибудь крупное было совещание. Вообще у нас бывает. Замеч, у нас поймали, да, тебе? В этом году, Замеч, начинается проект. Биыл әкімшілік алдында көлік тұрағы бойынша арнайы жоба қабылдадық. Жер астында 2000 көлікке орын болады. Битекс компаниясымен ЦУМ сауда орталығын сүріп тастау арқылы жобаны іске асырамыз. Бұдан бөлек нұрлы жол желегінде ақылы тұрақ жобасы жүзеге асуда. Астанада жыл сайын ауқымды шаралар өтеді. Былтыр экспоны өткізген шахар биыл 20 жылдығын атап өтеді. Осыған қатысты мемлекеттік комиссия құрылып, барлығы 645 шараның жобасын бекіткен. Ең ірілеріне тоқталайын. 5-ші шілде күні Астана халықаралық қаржы орталығының ашылуы болады. Оған көптеген саяси лидерлер мен іскер тұлғалар шақырылды. 4-ші шілде бүкіл әлемдік ислам экономикалық форумы өтеді. 3-ші шілде Ұлы Жібек жолындағы қалалар мерлерінің форумы болады. Астаналар парады деген ерекше жоба ұйымдастырамыз. Оған Мәскеу, Бейжің, Анкара және тағы басқа қалалар қатысатынын мәлімдеді. Өңірлерде де Астана күні ерекше тойланады. Астананың шығармашылық ұжымы аймақтарға арнайы барып концерттік бағдарламалары мен ел орданың инвестициялық жобаларын көрсетеді. Мәдениет және спорт министрінің сөзінше қаладағы кейбір театрлардың билеті қазірдің өзінде сатылып кеткен. Яғни биыл Астананың 20 жылдығы жоғарғы деңгейде аталып өтпек. Астана опера загружена 100%. Астана балет загружена 100%. Круглый год. Круглый год. Она экспо-дағы тұрған залдар не қалды? Нұрсан, сіз өзіңіз көріңіз ғой, жаңа жылының алдында шылкүнчік біз күні екі рет қойып жаттық. Халыққа кегесіні. Жексенбі күні біз екі рет қоямыз. Қазір ұлттық музейде, национал музейде. 2016 жылы 166 мың адам келді. Өткен жылы 1,5 миллион келді. Түсіндікті қатырдың онда, көреміз. Енді, наоборот, бізге жетпейді. Қатырдың. Сұрақ қойым деп пәлеге қаласың мен. Бұдан бөлек елбасы қаланың қауіпсіздігі басты назарда болу керектігін айтып өтті. Тазалық, тәртіп және жоғары деңгейдегі қызмет көрсету Астана жұртшылығына қойылатын басты талап. Оны орындау барлығымызға бірдей міндет. Ғабит Ұзақбай, Айқын Бекетаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Президент телерадио кешенінің көмегімен.
Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Астана әкімшілігінде өткен алқалы жиыннан кейін Қазақстанда құрастырылатын жаңа үлгідегі автобустармен танысты. Экологиялық таза қоғамдық көлік электроуатымен жүреді. Олардың қуат көзі минус 40 градус аязға дейін жұмыс істей береді. Бастапқы құны әдеттегіден сәл қымбат болуы мүмкін. Дегенмен бірнеше жылдың ішінде өзін толықтай ақтап шығатыны сөзсіз дейді мамандар. Себебі олар жанармайға және қозғалтқышты жөндеуге ақша талап етпейді. Нұрсұлтан Назарбаев автобустар тестілеуден сәтті өтсе, Астана және Алматы қалаларында қызмет етуге алатынын жеткізді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бүгінгі жиында елордадағы жедел саты мәселесіне де тоқталды. Осыған байланысты президент қала әкімі Әсет Исекешевке жағдайды реттеуге тапсырма берді. Лифты в плохом состоянии. Лифттердің жағдайы нашар. Қазақстан бойынша осындай мәселе бар. Соңғы кезде Астанада 4 бірдей жедел саты құлап кетті. Осы түйткілді реттейтін ұйым бар шығар. Нұрсұлтан Әбішұлы, лифт компанияларын лицензиялау шаралары тоқтатылды. Жалпы 50 компания бар, олардың 10-ы ғана талапқа сай жұмыс істейді. Жағдайды реттеу үшін ұсыныстар қабылдап жатырмыз. Лифтами люди ездят каждый день. Адамдар лифтіні күн сайын пайдаланады, күні-түні. Ол жерде тәртіп болу керек. Тұрғындар оны пайдалануға қорықпайтындай болуы қажет. Өкінішке орай, осы лифттен зардап шеккендердің қатары азаймай отыр. Ақтөбеде көп қабатты үйдің жедел сатысына қысылып 28 жастағы келіншек көз жұмды. Дәрігерлер оқиға орнына келгенімен тұрғынды аман алып қалу мүмкін болмады. Қазір осы оқиға байланысты ішкі істер органдары тергеу амалдарын бастады, сараптама тағайындалды. Қайғылы оқиға кеше 9-дар шамасында болды. 3 жасар қызымен кіре бергенде жедел саты жүріп кетіп, аяғы қысылып қалған. Көмек келгенше Айзат Әбдісамат көз жұмды. Бала аман. Бұл үйдегі лифтке 21 жыл. Тұрғындардың айтуынша жиі бұзылады. Есігі тез ашылып, лезде жабылып қалады екен. Кейде кіріп те үлгер алмай жатамыз, дейді олар. Жаңабек сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қарамағындағы бұл үйлердің көбінде лифті ескі тозығы жеткен. Мекеме басшысының айтуынша, дәл осы лифті осыдан бірнеше күн бұрын жөндеген. Бізде ескі лифттер бар. Осы үймен тағы да 11-ші микрорайонда. Екеуде осы екі үйде 6 лифт бар ескі. Бірақ олардың мамандарын айтып тұрмын ғой, мамандар үлкен кісілер. Олар мына лифтті алғысы келмейді мойындарына. Бірақ біз халыққа қызмет көрсету үшін осыны жүргізіп отырдық енді. Оқиғаға байланысты қылмыстық іс қозғалып тергеу басталды. 4 сәуірде Ақтөбе облысы ішкі істер департаментінің кезекші бөліміне 12-ші микрорайонда орналасқан үйлердің бірінде лифттің ішінде әйел адамның өлі денесі табылған туралы ақпарат келіп түсті. Қазіргі таңда осы дерек бойынша алдын ала тергеу амалдары жүргізілуде. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 278-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып тергеу амалдары жүргізілуде. Және де бірқатар сараптама тағайындалды. Айзат жергілікті көрерменге Қайырлы таң Ақтөбе бағдарламасының жүргізуші ретінде танылды. Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетінің түлегі болатын. Жұлзалмасқызы Бақшан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Жедел сатылардың қайта-қайта құлап тұрғындардың жарақат алатын жағдайлар жиілеп кетті. Тілшіміз Фариза Мұсағызы лифтілердің қауіпсіздігіне қаншалықты көңіл бөлінетінін біліп қайтты. Кішкентайынан біз күйеуіміз құлап түстік, зәреміз ұшып, төртінші этаждан бірінші этажға дейін. Таяуда Астанадағы Гранд Астана элит тұрғын үйінде жедел саты төменге қарай құлап жертөледен бірақ шыққан еді. Сол кезде лифт ішінде жанарда болды. Абырой болғанда адамдар аман қалды. Тек содан бері бойларын қорқыныш билеп, лифтіге мінуге жүрексініп қалған. Тек өзіміз сүреміз. Өзіміз бірге көтереміз, жалғыз балаларды біз лифтке кіргізбейміз. Қорқынышты өткеніміз. Оқыстан болатын осындай оқиғаларды алдын ала болжау қиын, бірақ себептерін анықтап көрдік. Ең алдымен темірдің ақауын тексеретін қызмет көрсету компанияларының көбінде лицензия жоқ. Астана бойынша онда 50 шақты ұйым тіркелген. Талапқа сәйкес олар жедел сатыны ай сайын тексеріп, майлап тұруы қажет. Бірақ кейбір үйлерде ондай шаралар жылдар бойы жүргізілмейді. Салдарынан лифтілер сынады. Әдетте жедел саты компанияларын пәтерлері кооперативі таңдайды. Бірақ олар көбінде құны арзан, тәжірибесі жоқ ұйымдармен келісімшарт бекітеді. Ал қатаң
талап болмағаннан кейін кез келген адам компания ғырып, арзан қызмет көрсетуді табыс көзіне айналдырып алды. Проверку обслуживающих организаций. Лифты жұмысын қарайтын компанияны пәтерелер кооперативы тұрғындардың құптауымен таңдауы қажет. Мәселен, бүгінде елордалық тұрғындардан жедел сатыға қатысты 14 өтініш келіп түсті. Барлығы апатты жағдайда. Мәселенің екінші шағы бар. Әдетте жедел сатылар 25 жыл қызмет көрсетуі тиіс, ал еліміздегі кейбір лифтілерге 30-40 жылдан асып кеткен. Сондықтан ескіні жаңарту үшін қомақты қаржы қажет. Мысалы, 9 қабатты тұрғын үйдегі бір лифтіні алмастыру үшін шамамен 10 миллион теңге жұмсалады. Қала әкімдігі болса, былтыр 600 лифті тексерген еді. Оның 96-сы алмастырылып, 23-ші апаттық жағдайда деп танылды. 63-нің қолдану мерзімі асып кеткен. Мәселенің мәніне тереңірек үңілу үшін лифт шығаратын зауытқа да барып қайттық. Бұл жерде өзіміздің жедел сатылар өндіріледі. Мамандардың сөзінше лифтті құрастыру мен оны шығарушы компанияда еш қателік болмайды. Себебі бүкіл әлемдік тәжірибе бірдей. Лифттер математикалық есеппен дәлдікті сақтай отырып жасалынады. Үш трос тұрады. Үш төрт немесе. Егер біреу үзіліп кеткен жағдайда бізде датчик жаңағы өз жұмысын бастайды. Сонымен лифт автоматически өзі тоқтайды. Егер трос үзіліп кеткен жағдайда бізде мына жерде өзінің автоматически тормоздары болады. Екі направляющийде. Егер тростарда үзіліп кеткен жағдайда осылар ұстап қалуы тиіс. Егер ол жүде болмаған жағдайда мынау шахтаның төменгі бөлігінде тұрады, буфер, жаңа кабина осыған кеп отырады. Адамдарға зардабы ол адамдардың өлім жағдайлары болмайды, болса да бір жеке азғына зардап шегеді. Жедел саты жағдайында жедел түрде шешетін мәселелер шаш етектен, сондықтан аталған салада қызмет көрсететін компанияларға қатаң талап қойылмаса, Жанар Шулановының басынан өткен қауіпті оқиғалар әлде көбейе бермек. Фариза Мұсақызы, Қанат Жұмабеков, Бақтияр Омар, Ұлттық арна. Алматыдағы Көкжиек ықшамауданында көп қабатты үйден өрт шықты. Қызыл жалын әсерінен 300-ден астам адам эвакуацияланды. Апаттан зардап шеккен азаматтар жоқ, бірақ бірнеше пәтер жанып кеткен. Әзірге өрттің неден шыққаны туралы нақты мәлімет жоқ, ал салдар мен зардабы туралы оқиға орында болып қайтқан тілшіміз Нұрлан Асқарұлынан білейік. Мен қазір өрт болған үйдің қасында тұрмын. Куәгерлердің айтуы бойынша бірінші қабатта тұтанған от лезде алтыншы қабатта көтерілген. Ал алтыншы қабаттағы ағаштан соғылған мансарт өрт сөндірушілер сөндіргенімен түгелдей жанып кетті. Қазірге белгілі болғаны өрттің аумағы 1000 шаршы метрді құрайды. Жетісу ауданы Көкжиек ықшам ауданындағы 32-ші үйде өрт шыққаны туралы қалалық төтенше жағдайлар департаментіне түскі сағат 16:03-те хабар түскен. Ал өрт сөндірушілер оқиға орнына 8 минуттан кейін жеткен. Ал барынан бір мезетте айырылған үйдің тұрғындары естерін жиялар емес. Бірақ менің үйімнен түк қалмады, бәрі өртеніп, құры қаңқасы ғана қалды. Ештеңке алып үлгергем жоқ. Өртке оранған үйдің тұрғындары мамандардың жылдам қимылдамағандықтарын айтады, тіпті келіп алып қарап тұрды деп наразы болғандар да бар. Бүкіл нәрсеміз өртеніп кетті, бәрі кредит қалған заттарымыз, машинка, телевизор. Өзіміз квартирантпыз. Бәрі өрт сөндіруші келді, бірақ енді асықпай жұмыс істейді екен. 5-6 машина бір очередь қарау үшін келгендей тұрды ғой бәрі. Тілсіз жауды ауыздықтауға 70-ке жуық өрт сөндіруші мен 20 арнайы техника жұмылдырылған. Өрт оқшауланды қазіргі таңда. Қазір тек қана мынау құрылғыларды ашып, толық сөндірумен айналысып жатыр жеке қала. Адам шығыны? Адам шығыны жоқ. Күтпеген жерден болған тілсіз жаудың кесірінен материалдық шығынға ұшыраған пәтер тұрғындары не істерлерін білмейді. Ал далада қаламыз ба деп қорқады. Десекте олар көп түкірсе көл демекші, халықтан көмек күтіп отыр. Нұрлан Асқарұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Грузияда шахта құлап 6 кенші қаза тапты. 3 адам түрлі жарақат алып ауруханаға түскен. Оқиға елдің батысындағы Ткибули қаласында Мендель атындағы кеніште болды. Алдын ала мәліметтерге сай шахтаның қабырғасы майысып, төбесі опырылып түскен. Апат болған жерге дереу арада құқық қорғау органдарының қызметкерлері мен жедел жәрдем көлігі жетіп, құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Елдің ішкі істер министрлігі қауіпсіздік ережелерін сақтамау бабы бойынша істі тергеуге кірісті.
Қазақ елі Сирия жанжалын реттеуісіне белсенді қатысып келеді. Астана процесі қазірде оң нәтиже бере бастады. Бұдан бөлік Қазақстан тарапы Ауғанстандағы саяси ахуалды тұрақтандыруға бағытталған әлемдік қауымдастықтың күш-жігерінде қолдайды. Халықаралық қауіпсіздік жөніндегі Мәскеу конференциясында баяндама жасаған еліміздің қорғаныс министрі Сәкен Жасұзақов осылай деді. Ол 2008 жылдардан бері әлемде түрлі қақтығыстардың 3 есе өскеніне тоқталды. Бұл орайда Қазақстан қауіп-қатердің алдын алып, кез келген мәселені бейбіт жолмен шешуге мүдделі. Бұл жиынға әлемнің 100-ге тарта мемлекетінен келген өзге де мамандар терроризм, экстремизм және есірткі саудасы сынды індеттермен бірлесіп күресудің маңызы жайлы ойларымен бөлісті. Статистика бойынша былтырдың өзінде әлем бойынша лаңкестердің қолынан қаза тапқан және жараланған адамдардың саны 33 мыңнан асқан. Осознавая солидарную ответственность, аймақтағы қауіпсіздікке барлық тараптың жауапты екенін түсінгендіктен Қазақстан Орталық Азиядағы тұрақтылықты сақтауға, қауіп-қатердің алдын алуға өз үлесін қосып отыр. Қазақстан өзінің және Орталық Азиядағы өзге де мемлекеттердің экономикалық дамуына қолайлы жағдай жасау үшін әлемдегі және аймақтағы саяси жағдайдың тұрақты болғанын қалайды. Сондықтан қазақ елі аймақтық интеграцияны арттырып, жанжалдарды басып, саяси әлеуметтік мәселелерді шешу жолында көптеген бастама көтеріп келеді. Филиппин билігі туристер арасында аса танымал Баракай аралын 6 айға жабу туралы шешім қабылдады. Бұған 10 шаршы шақырым аумақты алып жатқан табиғаты сұлу арал суының ластануы себеп болған. Жергілікті фирмалар кәріз суларын тікелей теңізге төгіп келген. Филиппин президенті Родриго Дутерте жағдайды одан әрі ушықтырмас үшін туристік орынды бірден жабуға тапсырма берді. Былтырдың өзінде әппақ құммен белгілі тропикалық Баракайға 2 миллион турист демалуға барған. Арал жабылса, онда қызмет көрсететін 500-ден астам фирма шығынға батады. Былтыр олар осы жерде жалпы алғанда 1 миллиард доллар кіріс тапқан. Дегенмен үкімет бұл компанияларға қаржылай көмек көрсететінін мәлімдеді. Ал Қазақстандағы туристер көп баратын жерлер жабылмайды. Соңғы уақытта еліміздегі ұлттық парктер мен табиғаты көрікті аймақтарға келетін қонақтардың саны еселеп артып келеді. Мысалы, Көлсай көлдеріне 10 жыл бұрын бар жоғы 6-7 мың адам барса, былтыр олардың саны 40 мыңнан асқан. Бірақ қонақтар көбейген сайын табиғатқа зиян келтіретін экологиялық факторлар да арта түскен. Мәселен, демалуға барған азаматтар паркке қоқыстарын тастап, таза жерді ластап кететін жағдайлар жиі кездеседі дейді мамандар. Сондықтан Алматы облысындағы 5 парк пен 2 қорықтың аумағында парктер шеруі акциясы өткізілмек. 21 наурыз бен 6 шілде аралығында өтетін шара барысында ағаш отырғызу, құстарға ұя салу, жаңа бұлақтардың көзін ашу, орманды тазалау жұмыстары атқарылады. Келген туристердің санын өсумен бірге қоқыстардың да жаңа тасталған, оның да саны арта бастайды. А негізінде біз егерде шетелдіктен үлгі алатын болсақ, шетелдік жаңағы басқа ұлттық парктерге барсаңыз, ондай қоқыс адамның саны өскенменен қоқыстың саны азайып тұрады. Неге? Өйткені олар келген уақытта табиғатта болу мәдениетін қалыптасқан. Шағын және орта бизнесті қолдау аясында биыл 30 мың адам кәсіпкерлік негіздерін үйренеді. Бұл туралы бүгін Атамекен кәсіпкерлер палатасының өкілдері айтты. Аталған 30 мың адамның кем дегенде 5-тен 1 бөлігі мемлекеттен жеңілдетілген қаржылай көмек алып, өз бизнесін бастайды. Халықты кәсіпкерлік негіздеріне үйрету үшін Атамекен кәсіпкерлік палатасы сертификатталған тәлімгерлер дайындауды қолға алған. Былтыр 80 бизнес тренер іріктеліп сертификатқа ие болса, биыл тағы осыншама маман жұмыс кіріспек. Олар барлық облыс орталықтары мен шағын қалаларда жұмыс істейді, яғни өзінің кәсібін бастағысы келетін адамдарды жинап, оларға бизнес жоспар жасау мен өзге де қаржылық есеп қисап жүргізуді үйретеді. Осындай курстан өткендерге ғана мемлекет есебінен жеңілдетілген қаржы беріледі. Айта кету керек, президенттің 5 әлеуметтік бастамасы аясында елімізде шағын кәсіпкерлікті қолдауға қосымша 20 миллиард теңге бөлінеді. Бұл қаржы бизнес бастаушыларға жылдық 6% үстемақымен беріледі. 80 тренерлерді жарты жыл бойы біз оларды оқыттық. Сонда біз бірнеше көрсеткіш бойынша оларға тағы жаңа бағалаймыз. Бағалау арқылы сертификат беріп оларды өңірлерге жібереміз. Өңірлерге жібергенде жаңа тағы тілдік, тағы басқа бір ерекшеліктерді тағы қараймыз. Оның жалақысы ай сайын 270 мың қолға алады. Оның бөлек бізде нелері бар? Өтеу бар.
Қызылорда облысының Шиелі ауданындағы құс фермасында күніне 20 мың дана жұмыртқа шығарылады. Халық арзан әрі сапалы өнімді пайдаланып отыр. Өңірге жұмыс сапармен барған мәжіліс депутаттары ферманың жұмысымен танысты. Өндіріс орнында бизнестің жол картасы бағдарламасы негізінде жаңа екі цех іске қосылған. Алдағы уақытта ет бағытында құс өсіріп, жылына 65 тонна құс етін өндіру жоспарда бар екен. Депутаттар сондай-ақ Көкшоқы ауылындағы жылыжайда болды. Бұл жерден жылына 20 тонна қияр мен 10 тонна қызанақ алынады. Ал былтыр бағбандар тамшылатып суару әдісімен сарымсақ еккен. Осы сәуір айының соңында өнім алғалы отыр. Кәсіпкерлердің саны ғана емес, сапасы да өсіп келе жатыр деп айтуға болады. Өйткені олар қазіргі заңдардың барлығын біліп отыр. Және тіпті тек қана несие алып қана емес, кезінде өз қаржысын салып дамып жатқандар да бар. Бүгінгі осы мынау біздің жылыжай, мына теплицаның жағдайларын көрдік. Экологиялық таза өнім шығаруға мүдделі болып отыр бұл азаматтар. Мен ойлаймын, мұндай экологиялық таза өнімдер қай кезде де өздеріне жарнама жасай алады және шын мәнінде сұранысқа ие болады. Алматы облысының Қапшағай қаласы маңында Сорбұлақта жоғалған балықшыларды іздеу жұмысы нәтиже бермеген. Осыдан 3-4 ай бұрын хабар ошарсыз кеткен жандардың жақындары ұлттық арна тілшілерінен көмек сұрады. Амалы таусылған олар балықшыларды табудың басқа да әдістеріне көшу керек деп отыр. Құтқарушылар айлар бойы көлге түсіп іздегенімен денелері табылған жоқ. Тілшіміз Лаура Қуанышқызы айтып берсін. Өмірге деген құлшындығы болған ол бітіп. Былтыр 24-ші желтоқсанда кешкі 17:36-да үйден шығып кеткен Ұлан Түткенбаев пен Азамат Ақмолдин із-түссіз жоғалды. Арада 3 айдан астам уақыт өтсе де еш хабар жоқ. Екі азаматтан бөлек 10 күн бұрын Максим Вебер, Николай Кригер есімді қапшағайлықтар Сорбұлақтан оралмаған. Өз беттерімізше іздедік. Мына осы күнге дейін міне тоқтатпай жатырмыз іздестіруді. Ауыл-ауылды да іздеп жатырмыз, жан-жағында іздеп жатырмыз. Енді ол қаншама одан бер дауылдар, толқындар болып жатыр. Ол енді бірдеңке болса судың жегіне шығар, не ескектері, не нелері болар еді ғой. Төзімдері таусылса да жақсылыққа сенген жақындары балықшыларды суға батты дегенге сенгісі келмейді. Қандай да бір жағдай болып, басқа жақта жүруі мүмкін деп жорамалдайды. Себебі Сорбұлақтың суын тінтіп, іздемеген жерлері қалмаған. Егер көргендер бар болса, немесе осы адамдар туралы әлдеқандай ақпарат естіген болсаңыздар, бізге көмектесулеріңізді сұраймыз. Біз іздеп таба алмай отырмыз. Сіздердің шынайы ниеттеріңізге сенеміз. Ал құтқарушылар күндіз-түні Сорбұлақтың суына арнайы аппараттарды сүңгітіп, жоғалғандардың мүрдесін табуға бар күштерін салуда. Тіпті көктем келгелі іздестіру жұмыстарын күшейттік деп отыр. Ал қыс бойы балықшылардың жақындарымен бірге Сорбұлақтың аумағын түгел тексеріп шыққан. Қанша іздеу керек, сонша іздейміз. Бүгінгінің өзінде әлі бір группа сонда іздестіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. 2017 жылдың желтоқсан айында Іле ауданында із-түссіз жоғалған екі балықшыға қатысты төтенше жағдай департаментінің және полиция қызметкерлерімен жүргізілген іздеу жұмыстары нәтиже берген жоқ. Қазіргі уақытта екі балықшы із-түссіз жоғалды деп танылып, іздеу жұмыстары жүргізілуде. Құзырлы орган өкілдері жоғалғандарды іздестіруді тоқтатпайтындарын айтты. Лаура Қуанышқызы, Ерболат Қуанышев, Қуаныш Қанатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қайғыдан қан жұтып, амалы таусылған ағайындары осы 4 азаматты көргендер болса, немесе қандай да бір ақпаратты білсе, төмендегі байланыс нөмірлеріне хабарласуды сұрайды. Хабарымызды жалғастырамыз. Жамбыл облысында көктемгі дала жұмыстары басталды. 122 мың гектар егістік алқабының қазір 57% дән себуге дайын. Жанар жағармай жеткілікті дейді мамандар. Ала жаздай алқапты баптап, қамбасын астыққа толтыруды ойлап отырған шаруалар биыл өнім көлемін арттыруды жоспарлап отыр. Жердің тоңы жібіп, шаруаға кіріскен дихандар масақты дақылдардың жартысына жуығын егіп үлгерді. Күн райы қолайлы, бар техника тоқтаусыз тұқым себуде.
100% дайын барлық техника. Барлық шаруашылықтар негізгі қажетті тұқымдармен қамтамасыз етілген. Жанар жағармай тиісінше жеткізіліп жатыр. Бүгінгі күнге 3000 тоннаға жанар жағармай керекті. Осы күнге керекті жанар жағармай жеткізілді. Биыл өңірде егіс алқабы 19 мың гектарға ұлғаят. Шаруалар дәнді және майлы дақылдар мен қант қызылшасын көптеп өсірмек. Алайда тәтті түбірден пайда табам деген диқандарды алаңдатқан мәселе бар. Тұқым қымбат. Қазір келіп жатқан ұрық өте қымбат болып жатыр. Қымбат болған себебі екі посредникті өтіп жатыр. СПК арқылы ұрық сатып алсақ, бізге тиімді түсетін еді. Қызылдардың бағасы бізде көп деді. Бұлардың назарсыз болып жасаған да отыр. Бұлардың тексеріп, егер оларға қолдан жасап отырса, оларға қатаң шара көру керек. Бұдан бөлек өткізілген өнім үшін зауыттан төленетін қаржы жайында қарастыру қажет. Кейбір шаруа қожалықтары тиісті ақысының бір бөлігін әлі күнге алмаған. Шаруа жайын көзбен көрген өңір басшысы сала мамандарына бұл мәселені тез арада реттеуді тапсырды. Ақшасын төлемейтін болса, ондай бізге не болғанда біз ондай зауытты қамтамасыз етпейміз. Бүгінде нарықта сұраныс жоғары. Неге біздің шаруаны қинаймыз? Егіншілерді алаңдататын ендігі мәселе арамшөппен күрес пен шегірткенің шабуылы. Көктеп келе жатқан көп өсімдіктің басты жауы осылар. Алайда салаға жауапты мамандар бұл қауіптің алдын алуға да сақадай саймыз деп сендірді. Гүлнұр Қайратқызы, Өміртай Ыбырай, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысынан. Қадірменді көрермен, әрі қарай тізгінді әріптесім Саламат Омашқа беремін. Назарларыңыз бүгіннің басты тақырыбында болсын. Бүгін қазақ киносының жай-күйі сөз болады. Ал біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.